Боец Камель, Александр Пушкин атындағы нөмірі 41 көпсалалы гимназияның 4 Б сынып оқушысымын. Сіздердің назарларыңызға Ыбырай Алтынсарин «Кел, балалар, оқылық» өлеңін ұсынамын. Бір Аллаға сиынып, кел, балалар, оқылық. Оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Үстем болар қайыры, бастасаңыз алалап, оқымаған жүреді қараңғыны қармалап. Кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Оқысаңыз, балалар, шамнан шырақ жағылар, тілегенің алдынан іздемей-ақ табылар. Кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Мал дәулеттің байлығы бір жолдан жоқ болар. Оқымыстың байлығы күннен күнге көп болар, ер жұтамақ жоқ болар.